Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Тарих ағай өз сабақтарын түсіруді жалғастырады. Бізбен бірге ОБТ-ға дайындалсаңыз болады. Ендеше бүгінгі тақырып ежелгі көшпелілердің дүние танымы деп аталады. Біз тез бастаймыз. Ал сіз осы видеоны оқушыларыңызға жіберіңіздер, оқушыларға жіберіңіздер. Керек жерлерін түртіп алсаңыздар да болады. Бастайық. Ең алдымен көшпелілер жаңа жылды қалай тойланғанын туралы айтып өтсек. Жаңа жыл Наурыз ежелден бері тойланып келе жатқан дәстүрлі мерекелердің бірі. Ғалымдардың пікірінше, ол осыдан 3000 жылдан бұрын пайда болған. Дәл осы күні халық бір-бірін құттықтап, мерекелі дастархан мол жайған екен. Күні бойы ойын-сауықтар өткізіп, ән-күймен жалғасқан екен. Дәл қазіргі Наурызды қалай тойлаймыз, ол кезде де солай болған. Ендігі мәселе, неліктен көшпелілер от пен күнге табынған? Ежелгі, парсы және антикалық жазбаларда көшпелілердің күнге табынғаны туралы жазылған. Отқа табынуда күнге қатысты наным сеніммен тікелей байланысты. Көшпелілер отты тазарту қасиетіне ерекше сенді. Отпен аластау ғұрпы қыстаудан жайлауға көшкен кезде орындалған. Көшпелілерде обаларды айналдыра от жағу ғұрпы да кездеседі. Көшпелілер көш кезінде ұлаулап жанған екі оттың арасынан өтіп, алас-алас, әр пәледен алас деп аластанған екен. От пен аластау кейінгі дәуірлерге дейін сақталып отырған. Қазір де бар ғой. Көшпелілер қайтыс болған адамдардың әруағын ерекше құрметтеген. Олар ел қорғауға аттанған кезде, жекпе-жек шыққанда ата-бабалар әруақтарына сыйынып қолдау сұраған екен. Мысалы, ана кинон білеміздер ғой, абылай деп айқайлаған. Сол примерно сондай сияқты. Көшпелілер о дүниенің бар екендігіне, онда адамның жан өмір сүретіндігіне сенген. Ата-бабалардың рухына сыйыну кейінгі қазақтар арасында да орын алды. Оны ас беру дәстүрінен аңғаруға болады. Ас беру қайтыс болған адамның әруағына құрмет көрсету мақсатында жұрт жиналады. Көшпелілердің бүкіл тұрмыс-тіршілігі жылқымен байланысты болғандықтан, оларда ат үстіндегі ойындар кең таралған. Солардың бірі көкпар. Мал баққан көшпелілер халықтар бөріні соғып, ат үстінде жүріп, бір-біріне ала қашып ойын сауық құрған екен. Міне осылай көк бөрі деген ойын пайда болды. Уақыт өте келе ол көкпар деп аталып кетті. Кейін келе бөрінің орнына серкені пайдаланған екен. Не үшін бөрі деген сұрақ туындайды? Себебі бізде көбінесе малшылар болған ғой. Ал малшыларға көбінесе бөрілер жаңағы біздің малдарымыз жеп кете беретін болған, сондықтан кішкене бөріге деген осындай бір ыза болған екен. Құрметті достар, осымен біздің бүгінгі тағырымыз аяқталды. Бізге әдеттегіндей лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар, ұмытпаңыздар. Бұл видеоны мектеп оқушыларына жіберуді ұмытпаңыздар. Бір жерін түртіп алам десеңіздер, түртіп алып отырыңыздар. Айтпақшы, біздің бұл тарихаға видеоларын YouTube-тан және TikTok желілерінен де көре аласыздар. ОБТ-дан жақсы балл алуларыңызға тілектеспіз. Тарихаға TikTok-кер тарихшы сіздерді жақсы көреді. Тарих ағай.